Ақмола облысында мемлекеттік жекеменшік серіктестік жобасы тиімді жүзеге асып келеді. Мәселен, Аршалы ауданында жергілікті кәсіпкерлердің көмегімен ауыл мектебімен балабақшаға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Сондай-ақ демеушілердің қаржысына ауыл мешіті ашылды. Мыңға тарта тұрғыны бар Аршалы ауданындағы Сарыоба ауылында бұған дейін мешіт болмаған, сондықтан жергілікті кәсіпкерлер егісті қолға алып, бір жыл бұрын Алла үйінің құрылысын бастапты. 12 айда салынған құлшылық орны қазір халық игілігіне берілді. Бәріміз осы мешітке келіп тұрайық. Мен осы ауылда туғанмын өзім. Қаншама спонсорлар бар. Соларға да көп рахмет. Ақшаларын беріп. Жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен жүзеге асқан бұл жалғыз игі іс емес. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік шеңберінде Ақбұлақ агро мен Сарыоба астық серіктестігінің қаржысына Абай атындағы орта мектептің есік терезесі ауыстырылып, еден жөнделген. Сарыоба орта мектебінің орындықтары мен порталы жаңартылып, оқу ғимаратының алдына тас жол төселген. Балапан балабақшасында да күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Осының бәріне 46 миллион теңге бизнесмендердің қаржысы жұмсалған. Ендігі жылы Құдай қаласа, жақсылап тұрып клубты жөндеп береміз. Ішіне евро ремонт жасаймыз бәрін. Кіре беретін көшеге проектный сметный документация жасап қойдық біз. Дайын. 3,5 миллионға жасадық, дайын тұр. Ендігі жылы әкімнің көмегімен, ауданның әкімінің көмегімен соны областный бюджетке енгіземіз де, Алла жазса, асфальт саламыз. Кәсіпкерлер кездесу соңында ауыл халқына көмек ретінде жаңа жедел жәрдем көлігін сыйға тартты. Бұл жергілікті фельдшерлік амбулаторлық орталыққа тапсырылды. Ал жергілікті билік өкілдері бизнесмендердің бұл ісі басқа кәсіпкерлерге де үлгі болса екен дейді. Руслан Жасұланұлы, Информбюро, Ақмола облысы.